Елбасының халыққа арнаған жолдауында бұқаралық спортты одан әрі дамытуға пәрмен берілді. Алдағы уақытта үкімет пен жергілікті әкімдіктерге 100 дене шынықтыру, сауықтыру кешенін салу жөнінде тапсырма беріліп, оның қол жетімділігін қамтамасыз ету жүктелді. Осы ретте шығыс қазақстандық спортшылар да бұл игі бастамалардан зор үміт күтіп отыр. Әсіресе ауылдық жердегі спорт тың серпінмен дамиды деген сенімде олар. Құндызылық 8-ші сынып оқушысы Ұлағат Абзалдың күреспен шұғылданып жүргеніне 6 жылдан асыпты. Осы жылдар ішінде облыстық ел біріншіліктерінде көзге түсіп, жүлделі орындарды иеленіпті. Бұрын тар бөлмеде жаттығып келген ол, жерлес ағасы Айбек Ноғымаровтың бастамасымен салынған жаңа спорт кешеніне келіп жүр. Осы спорт кешенінің салғанына қуаныштымыз. Шыққан екен. Біз де өскен кезде енді өзіміздің ағамыз Айбек Ноғымаровтай олимпиада чемпионы, әлем барысы болғымыз келеді. Шығыс Қазақстан облысында қазір ауылдық жерлерде спорт түрлерін дамыту жақсы жолға қойылған. Күрес залдарынан бастап жүзу бассейндеріне дейін пайдалануға берілген. Кейбір кәсіпкерлер туған жерлеріне тарту ретінде ат спорты мектептерінде салып беріп жатыр. Ал елбасының биылғы халыққа арнаған жолдауында бұқаралық спорт түрлерінің дамуына ерекше көңіл бөлінгені болашаққа деген нық қадам деп есептейді шығыс қазақстандықтар. Мықты спортшылардың көбі ауылдан шыққан азаматтар ғой. Мысалы, айта кетсек, кешегі күресіп кеткен жолы маңыз жалқалы ауданының палуаны Айбек Ноғымаров, Кетпес Шаттар, Абай ауданының палуандары. Елбасының жолдамасын естіп, жүзден астам спорт кешенін іздеп, спортқа деген ықыласын көріп отырмыз. Бұл деген спортқа деген үлкен демеу деп есептеймін. Қазақ барысы, Қазақстан күресінен Қазақстан барысы өтіп жатса, осының бірде бір жылынан шығыс Қазақстан облысы, оның ішінде мына Семей қаласының палуандары бір жүлдесіз қайтқан жол жоқ. Бұл осы шығыс Қазақстан облысының жаңағы негізгі білімге, спортқа деген кілті деп білеміз. Шығыс қазақстандық спортшылар жазғы және қысқы спорт түрлерінен еліміздің намысын жоғары көтеріп келеді. Жақында ғана Бакуда дзюдодан өткен әлем чемпионатында үржарлық палуан Ерлан Серікжанов күміс жүлдемен оралған болатын. Болашақта ауылдағы спортты дамыту арқылы әлі талай биіктерді бағындырамыз дейді жаттықтырушылар. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, хабар 24, шығыс Қазақстан облысынан.